Вот надо Мәскәүдә туған телләрне ихтиярыга қалдырушы канун үлгісін яклап, түгәрәк үстел узарға тиешеді. Әмә оештыручылар бу шараны кешіктерергә булған. Бу нәрсә белән бәйле? Телләр өйрәнү буенча мәгариф законында нинди төзәтмәләр кертмәкче булалар? Эфирдә Таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак нейтралитет билгесе. Иңелек Руслан, әйтеп китсәң иде, менә Мәскәүдә уздырылырга тиеш булган шушы чараның асылы нидән гыйбарәт? Беренче ратта шуны әйтергә кирәк, 21 май көнне безнең түгәрәк өстәл узды Мәскәүдә, шулай ук шунда Русия халыкларының демократик конгрессы ойышты. Менә шуңа каршы куеп, менә бу түгәрәк өстәл җыйларга тиеш иде. Аның төп оештыручысы Русия иҗтимагый палатасы. Әмма ләкин каты гына иҗтимагый басым булу сәбәпле алар бу темадан киткәннәр. Шул ук вакытта бу түгәрәк өстәл булмый. Әмма ләкин менә килгән хәбәр буенча 19 июнь көнне бу законопроект Дәүләт Думасында карала. Ул башта көзгә калдырылды, димәк. Боларның яңа стратегия пайда булды. Ул да булса, менә шундый вакыт белән уйнау. Без кешебезне август айына туплап, анда чөнки төрле республикаларда август конференцияләре узырга тиеш иде. Һәм суларга киртә куеп, менә бу 10 көннән соң бу законопроект карала. Кызганычка каршы, без монарга әзер түгелбез дип әйтсәк тә була. Республикалар башта ныклы итеп үз фикерен бу законга каршы белдерде. Һәм Мәскәү моны күреп, федераль үзәк моны күреп, менә үзенең стратегиясын булдырды. Башта ул матбугат чараларында һәм телевидение аша бу закон проектына хуплап берничә сюжет күрсәтте һәм иске аргументларны кулланып, имештер телләрне басым ясап, телләрне өйрәтәләр, татар телен, башкорт телен, Башкортстанда һәм башкалар, элеккеге кискенә булган аргументларын кулланып, менә шундый безгә яңа канун кирәк диеп әйттеләр. Һәм шуннан соң инде менә хәзер Госдума 19 июньгә бу закон проектны карауны күчерде. Ашыгалар безгә басым ясарга, ашыгалар туган телләрне ихтияры итеп калдыруга. Ни өчен ашыгалар, шунда әйтергә кирәк. Чөнки алар күрәләр, халык күтәрелә, республикалар күтәрелә, берләшә һәм үзләренең позициясын каты гына әйтә. Шуңа күрә болар тиз генә дөнья чемпионаты дип бу канунны кабул итеп, аннарсын кыз көне безнеге аны факт буларак кабул итәргә кирәк, чөнки анда уку планнары, уку ниләре процессы башлана. Һәм инде бу тема китәчәк. Бу мәсьәләне тикшерү процессы бер генә көнгә дә тукталмый. Бөтен җирдә дә сәяси басым, мәгълүмат һөҗүмнәре бара. Ә сездә федераль каналлардагы шушы сюжетларда нәкъ шушындый нигезләр күрәсезме? Әйе, 31 май көнне беренче каналда чыккан 5 минутлык репортаж, Россия 24 дигән программада чыккан репортажлар менә шуны күрсәтә инде. Андан чыктыр тыныч кына әйтеп, бөтенләй безнең башка сыймытыган әйберне әйтәләр, ләкин бу проблема юк кебек. Алар проблеманы бузып күрсәтү юлы белән. Беренче мин шунда ук әйтәсем килә, ихтияри дип әйткән сүз ул дөрес түгел. Ул аны йомшак кына итеп, матур итеп, элегант итеп әйтәр, бернинди ихтияри түгел, чөнки ата-аналарның сайлау хокукы юк, чөнки аларның еге тарафыннан да, мәгълүмат тигезлеге тарафыннан да, булмавы тарафыннан да, ул инде көчләнгән процесс, көчләнгән ата-аналар, ягъни менә бу мәгълүмат чаралары аша билгән менә бу һөҗүм ул бик каты дәвам итә, ләкин бу телевидение тапшыруларына мин күрдем, бик тупас һәм надан рәвештә аңлый микән, ялгыш микән, бөтенләй булмаганны сөйләгәннәр. Чөнки анда ике тапшыруның берсендә дә бер генә милли республикадан да мисал юк. Чиләбедән, Кырымнан, Мәскәүдән, Омскидан бер үк кешеләр сөйли, ягъни монда бу әшер үрде бардыгына эшлиләр, ягъни моны чыгарган депутатлар да, эшләгән кешеләр дә саны буенча икенче урында торган татарлар турында сүз юк. Бу тавыш чыгаралар. Канун өлгесе ул мәгариф өлкәсеннән бигрәк сәясәткә карый. Монда аны ачыктан-ачык әйтергә кирәк. Ихтияри дигән сүз ул әлбәттә күз буяу гына. Монда турдан туры шуналарга кирәк, аларның бөтен максаты урыслаштыру. Ихтияри дигәне кирәкмәгән дигән сүз инде ул. Һәм кешеләр урыслаштыру. Чөнки милли компаниялар чыгып калды, теге бердәм дәүләт имтиханын рус телендә генә бирергә
Хем, бача бит татар бүлігіне кірігетілесен де, университетін ұрыс тілі әдебиетін бүлігетілесен. Татар журналистикасына кірігетілесен де. Шынанды мінен... Сайлау не ек, альтернативы ек. Біз маңа әйленіп қайтырыз, қанун проектіна келгенде, біз қазір мінен режиссерымыз көрсетті, қойсы жерде өзгерішлер бұлырға тиеш, хем ол бізге нәрсе біле құрқыныш, Марат абай. Ең бірінші чиратта зор құрқыныш. Туған тілілер есебіне рус тілі ұқыту мүмкенлігі тудыру. Анда язылған... Менде сөзілергіне өзгертілешек? Анда бет ұшыл қадар... Біріншіден, туған тілілеріне ұқу 9-шы класқа қадарғына қалдырылы. Ол 14-шы статия көрсетілі. Бүгінге кенде туған тілді ұқуына 9-шы класқа қадар еді Россиде. Қазір енді туған тілілеріне үйренуде 9-шы класқа қадар қалдырылы. Аннан сон туған тілілер есебіне рус тілі де үйреніп болачақ. Чынки туған тілілер есебіне рус тілі істеме кіртілген. Мен істеме деп басым ясап айтам, чынки рус тілі деген предмет бар енді. Ол предмет бүтін кіші мәжбүрі үйчін. Қазір рус тілі болмаған халықларға туған тілілерін өсегатлары есебіне де тағын рус тілі сайларға мүмкін болачақ. Әлбәтті, бұл мүмкін болачақ, ол формал яқтанына мүмкін болачақ. Чүнкі туған тілерден имтихан ең, аның нәтижелер бір қайда есеп қалынмай, әрус тілінен бірдем имтихан береге керек, ол имтиханның нәтижелері юғару құйырларына кіргенлінің баллары болып тұра. Кем енді 3 сағат рус тілінен алып туған тіл есебіне, Үзінің балларын кеметсін, егінің балларын. Бір кімде кеметмейчек, барса да туған тіл етіп рус тілі сайлайчек. Бұсы біріншісі. Екіншісі... Сайларға мәжбүр? Мәжбүр ол сайларға. 10% сайлау сайлау. Анды геройлар болыр енді. Или баласына бір нәрсе керекмеген атаналар. Лекен тіп кішілер, атынамның басы, бітінісі барса да сайлау, закон шула, мәжбүрі сайларға тиі шул. Екіншісі... Дәулет тілләрін үйрену. Дәулет тілләрін үйрену факультативқа ғына қалдырылған бұ закана проектта. Ол 44-ші маддеде язылған. Анда ата-аналарының құқылары тұрында сөз бара. Ата-аналар ұқу тілін сайлауға құқылы, предметлардың тілде ұқуыны. Хәм факультатив предметлардың сайлауға құқылы. Шында әтер көйіп істегенлер. Шул есептен туған тілләріні хәм республиканың дәулет тілләрін. Факультативта. Факультатив рәуштә укуының зур үзенчәлеге бар. Факультатив предметларны укыту өчен дәүләт дәреслек сатып алмый. Хәм укытучылар хәзерләми. Чөнки ул мәктәпнең шәхси ише. Мәктәпкенә эшләргә тиеш аны. Әгәр сез телисез икән ул предметларны укырга, аның дәреслекләрен сез сатып аласыз. Дәрістіктер де болмай, ұқытушылар да болмай. Дәрістіктер болмай, ұқытушылар да болмай. Кім ол дәрістіктеріні ясы ешек, кім саты ешек, кім саты болашек, хәм кімге керек қолашек, шылай бет. Мұнда бір құпсалар ұяны. Әлі, аны мәктеплерінің сайлауы иқтималы да бік кішкіне, аның шанслары чынки, ол предметларға, факультативларға қала сәғатлер саны, 1 сәғат, 2 сәғат, 3 сәғат, 4 сәғат, чынки мәктепте санпин деген әйбір бар. Аның нормалары бойынша сәғатлер саны тілесе көп артырып болмай. Енді қазір 9 сәғат рус тіліне кейте, анда барлығы да 36 сәғат максимум ол үлкен класларда, кішкене класларда 25 кіне. 9 сәғат рус тіліне кейте, кәч үштен бір рус тіліне кейте, анда қалған предметларға бір нәрсе қалмай. Бірінші сыныпта бітін, ләй құтылмай болады. Китаплар кереклігі... Аннан соң бұл закон негізленген дүнияда юқ хұқуқларда. Чүнкі кішінің хұқуқларында, халығара законларында да, Россия законларында да тіл үкіні сайлау хұқуқы юқ. Енді ерағырақ кетіп, дәулет тілі үкіні сайлау құқығыда язылмаған. Конституцияда да юк. Бірнінді законда да юк. Біз әлейленіп қайтырбыз мұна. Халығара законларда да юк. Андының кіші құқығы юк. Керісінше, бізде мәжбүрі білім беріле 11 йылық бітін дүниядағы көбі юк. Мәжбүрі білімнің программаларын ол енді анда бітін... Хәм бітін дүнияда туған тілілерден білім компетенциясы, ол ең юғары білім компетенциясы. Туған тілін білмеген кіші, ұқымышлы кішіге ғыммен сан алмай. Әмінда нендедір ұйлап тапқанлар фантастик хүкуқ туған тіліні ұқымасқа ұқымау иреге. Дүнияда юғ ол. Рәхмет, Марат абай әйленіп қайтырмыз. Әкен Россия да бар. Юғ, Россия законларында да юғ.
Юг, айдегіз, татар юрап кетірді, олдан оқ юрамыз әлі қабыл етілмеген, біз сұңғы мезгілге қадерже нәрседіршілерге тешілай бет. Міне, китап нәшетінде келешекті қысқартуларда бұлырға мүмкін деген имиш-мимишлер ерей. Міне, олар тіл білен шушы законға не дәрежеде бөйлі деп сәплесіз, Айсыма. Егер біз китап нәшриятының ішке процессларына тығылмай шеттенгіне қорап ұйлыбыз екен, бұл шырақтар мен нәшрият кішісі боларақ түйіл, міне, шеттен қораймын ба? Егер біз мектеплерде, әтиени боларақ, мектеплерде татар тілі дәрістері біткен екен, демек, татар тілі дәрістіклері керек түгіл деген сөз. Ол татар тілі дәрістіклерін кім бастыра, нәшрият бастыра. Мында логик шылбыр келіп шыға. Демек, дәрістіклер керек түгіл екен, аны шылушылар да керек түгіл. Енді де келіп, онлар әдәби кітапларда керек болмайшақ біздің, аларын оқушылар болмайшақ, оқушыларда қолмайшақ. Балар әдәбиеті, қазақтарын көте деген сөз. Марат абай. Мында татар тілі дәрістіклеріне қадар әлі бүгінгінде реалірақ зұр көркініш бар. Ол татар мектеплеріне, туған тілді ішлеуші мектеплерге бүгінгінде Россубурнадзорның һәм прокуратураның көрсетмелері бойынша татар тіліндегі дәрістіклеріні мектепте қолдану тыйылған. Чөнки біздің татар тіліндегі дәрістіклер физика, математика, химия, биология, олар рус тілінен тәржімә етілген, һәм аларның татарча вариантлары федераль списокта юк. Әйінде Обырназур тәләб ете қазір, ол татарча варианты да аның федерал списықта болырға тиеш. Анда кірту үшін 3-4 ел вақыт керек. Бүгінгі кінде ұшы 1 сентябрден ол дәрістіктерінің құлану тұйылған. 2-ші ағыннан құрқынатшы татар мәктеплеріне біздің бүгінгі кінде ұқтучылар Татарстанда да қазірленмей 2 тілі. Татар тілінде оқыталырлық оқытушылар енді 4 ел әзірленмей. Шуңа көре, қазір көп мегене татар мәктебі турында ауыз суын тұтырып сілешсек те, біздің 10-15 елден оқытырға кіші болмайықшы. Болашақ деп айтасында олға табан. Болмайықшықта. Руслан, енді мұна бұл жиылышқанан, бірінші мұна шушы Мәскеудегі жиылыштан енді нәтижелеріні мұна айырып айтырға бола, әм нәрсеге ол қонатландырды. Біз ғана шундай актив ма? Тағын қайсы мемлекеттер актив? Әлбәттә, біз ғана актив түгел, әмәлекен менә бу төгәрәк истәлдә катнашкан республикалар вәкилләре Татарстанның әйдәп баручы ролен ассызыклап әйтә. Шул вакытта әлбәттә безнең кереш моның белән шикләнми. Без федератив принципларны сакларга тиешбез. Умман республикабызны, конституциябызны һәм калган дәүләтчелекнең символларын сақлап қаларға тиешбіз. Шуңа көрә, әлбәттә, мында жеңілсәк тә әле безнең көрәшкә ниләр бар. Мөмкинлекләр бар. Шуңа күрә, хәзердә бу безнең демократик конгресска төрле оешмалар, кешеләр дә керә, урыс милләте дә вәкилләре дә керә. Кавказ, анда Якут һәм башка, һәм башка. Күп кенә. Шунда ук, мәсәлән, әйтеп китерелде нәрсә. Русиядә телләр югалып бара. 5 ел ішінде 3 тіл юққа шықты. Казакевич деген бір профессор қатын қыз, МГУ-дан шығыш жасада ол айта, бір кім де мұның білен шығырленмей. Дәулет думысы да, ФАДын да шығырленмей, кім де шығырленмей. Міне, сұңырақ қыза башладық. Бітірі бойынша шығырленмей. Әлігі сұрауға жауапны табырға тұршыр біз рекламадан сұң, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояуының ұқтасы тапшыру, біз дәуам етебіз. Рекламаға кеттір алданнан, міне, бірінші сізнің Мәскеудегі жиылышығыздан енді сөйлей башладығыз, енді нәтижелерге келдігіз. Міне, Римзіле бойынша көлесіз, сұн қыза башладық түгіл ме? Міне, біз башта айрым-айрым қойдыр интернетта, социал шелтерлерді әгінайды, сұн ұйша башладық түгіл ме? Қамсізлік болды. Міне, енді 25 жыл шонды шартларда біз балаларымызны ұқытуға иқтибар жетмеді. Бәлкі мағариф системасында да қазір әйтә біз енді ол ялғышықлар болғандыр. Бәлкі орыс бағыларын түгіл өзі-өзің бағыларын нығырақ, яқшырақ ұқыту. Бәлкі ұқыту программаларын жеңілей тұтырына керек болғандыр. Ләкін қазір енді олай өкініп күне ешап болмай. Мен тағы бір мүхим юнәліш көрем мұнда. Мұнда әйтілді, федерал өзәктен ішіленген ғамәлер олар барса да біздің қаз жайлы түгіл. Ләкін шулық қануынлар білен қазір біт құқықлар түбәклерден алынды, федерал өзәкке берілді, һәм мәктәпке берілді. Хәзер ата-аналар үзләре балаларын нинди туған тіл деп яздыралар, шулай була. Яхшы бала, яхшы ата-ана ул туған тілін татар деп яздырып та орысша еге бергә мөмкин. Туған тілін укытмыйлар, Ринзил абый. Беренче сыйныфта туған тіл деген фән булмас. Менә бу канун нигезендә.
6-чы класста 1 сағат болыр, башлангыч сыныфларда 1 сағат. Инде ул сайлау хукы кашан сия 0 сағат берәле. Менә бу хукук. Сайлау хукы юк. Менә Айсылу монда бигрәк тә мин аны кабул итәм. Ата-аналар җәмәгатьчелегенең вәкиле. Ата-аналар безнең мин мәсәлән йоклады гына түгел, әле дә армый-талмый күпләре көрәшәләр. Туган татар теле без яшәмәсе. Һәм бары тик социаль шелтәрдә. Аны да әйтергә кирәк, социаль шелтәрдә утырып кына шулай калган. Мин урамга чыктык, пикетларга да, менә Мәскәүгә дә барып. Мин ата-аналарны гаепләү белән килешмим. Һич. Чөнки сайлау мөмкинлекләре тигез түгел. Сайларга мөмкин була, тигез мөмкинлекләр булганда гына. Туган тел предметы беркемгә кирәкми, Россия законнары нигезендә. Аннан имтихан юк, ул бер кая исәпкә алынмый, укыйсың, укымыйсыңмы, бернинди әһәмияте юк. Ә рус теле дәүләт теленнән имтихан, мәҗбүри имтихан, бердәм имтихан, шул имтихан нәтиҗәсендә югары уку йортларына да керәсең. Рус теле сезнең бөтен перспективыгызны билгели, алдагы профессионал үсешегезне билгели. Ә туган телләрнең бернинди компетенциясе юк. Шуңа күрә мин тагын бер кат әйтәм. Туган телләр белем компетенциясе булмый. Анарга таләпләр рус теле белән, дәүләт теле белән тигезләнми. Һәм аның нәтиҗәләре тормышта юл алганда, югары уку йортларында укыганда кулланмый икән башка илләрдә кебек. Сез нәрсә генә эшләсәгез дә, ата-аналарга нәрсә генә сөйләсәгез дә, һәр ата-ана баласына үзенең киләчәктә яхшы тормыш тели. Ә законнар шулай төзелгән безнең Россиядә, туган телен укысаң, син үзеңнең перспективаңны бозасың. Нас татар университеты димәк була алмый. Бер нәрсә дә булмый. Бу закон проектының төбендә тагын да зуррак мәкерә яшибез. Әле без Татарстанда. Ә күпчелек татар бит Татарстаннан тыш яши. Менә шул Татарстанда да күпсенәләр инде. Менә бу закон проектының төбендә тагын да зур мәкер ята. Ул беренче карашка күренми. Менә милли республикаларның телләре, дәүләт телләрен шулай ук факультатив, яны, ну, ихтияр дигән булар, укытмау дигән сүз инде. Факультатив, ихтияр гына түгел. Димәк, Конституциядә милли республикалар дәүләт дип язылган. Димәк, аларны дәүләт буларак санга сукмау. Һәм, әлбәттә, икенче адым булачак милли республикаларны юкка чыгару, бетерү. Һәм хәзер конституциягә үзгәртүләр кертү турында сүз бара инде. Әйдәгез әле хөрмәтле җәмәгать. Халыкның фикерен әз генә ноготалар. Менә конституциягә үзгәртүләр дигәндә мин санап китәм генә. Якутия бик каты каршы, Дагестан бик каты каршы, Кабардино-Балкария бик каты каршы. Ягъни уңга якын республика. Без генә түгел, шулай без генә түгел. Һәм иң беренче чиратта башка халыклар аның турында сөйли башлады. Менә хәзер интернетта бар петиция, анда 48 мең кеше кул кылды. Без администратор буларак күрәбез. Татарстанда иң күпчелек кеше Татарстаннан түгел. Бурятиядан, Якутиядан, Комидан күп куялар. Менә шулай әлеге петицияны менә. Шуңа күрә бу закон татар теленә генә закон каршы түгел, ул башка телләргә, барлык милләтләргә, барлык Россиянең халыкларына каршы булган закон. Иң мөһиме ул конституциягә каршы килә. Россия конституциясенә яхшы килә. Рус халкына да начар закон. Чөнки хәзер республикаларда милләт ара низагларга мөмкин. Хөрмәтле җәмәгать, әйдәгез әле Удмуртиядан килгән видеоязманы карабыз, аны дәвам итербез. Я полагаю, что принятие законопроекта, который сейчас находится на рассмотрении в Государственной Думе... Әлеге ханның проектының тискәре йогынтысы милли телләрдә ашык күренәчәк. Фин-угыр телләренең киләчәге куркыта. Удмурт теле дәүләт теле булса да, аны бары тик авылларда яшәүче балалар гына өйрәнә. Без дә шул хәлгә калмабызмы? Киләсе елга шулай булыр, әгәр дә канун кабул ителсә, 1-2 елдан соң шулай булыр. Безнең хәл бачамадарак, безнең халыкның исәбе генә бераз аерым. Ә болай татарны, чуашны, башкортны һәм бүтән милләтләрне, алар бүтәнсе шушы фаҗигалы хәлгә менә милли мәгариф системасының калдыкларын бетерә. Менә калган элементларын ул бетерә. Ул моңар шулай бит инде. Шуннар сүнмәс генә янып тора иде әз генә. Инде аны бөтенләй каплап, менә кайбер тиге андагы Кремльдә истәй кешеләр без үз гомерләрендә бөтен рус моң халыкның бөтен күрүләргә гәтерләр күрәсез. Кайда монда хәзер калды бары тыю гына калды. Әлбәттә тыю юк. Теләгән кеше укый, мөмкинлеген форсатны эзли. Шуңа күрә мин дә хәтта уйлап куйдым. Әгәр дә тыйылса, шул вакытта кайбер халык үзе уянып куя. Менә карагыз, дин тыйылган. Кешеләр бәрәңге бакчасында чырмада намаз укый башлаганнар.
Бәлкі тиырға керек. Кремзил абы, бір ясылықтан мұны қора бұла ма? Қора қыз әлемне бүгін студия біз қонақлары да бір тауштан қызылға бастылар барсы дай ма? Әй, баста бізге сұлай деп әттілер. Шәрси мәктәплеріне ашып. Оларға дейіл, ашып болмай. Университетіне ашығыз дей. Ашып болмай. Мәктәплерде оқытығыз дей, балалар қызыны береліз. Қазір оқытып болмай. Оқытып болмай. Құсусый мәктәплерін ашып қарадылар бі. Онда прокуратура, мақсус службалар құнатына әттілер. Марат абы, енді, құрметлі қонақлар, енді біз ғайыплеушілер үзілер стадиясын біз енді көптен ұздық кібік. Емі қазір аны үзілеуден енді аны, біз енді үзілеміз қазір, нендей ғамелер, біз ғамел стадиясына көшірек керек, нәрселер үшілей олабыз? Кім ғайыплеушілер нешілерге деген сұрға? Нешілерге қазір, нәрселер үшілей олабыз? Бік кішкіне сұрақ болды. Россия конституциясын яқларға керек, бүтін кішілен. Сұтлар аша, жәмәғатшілік аша, халық фикір аша, біздің басқа жолымыз жоқ. Тағын бір ел, фундаментал ел деп айттыңыз. Милли заңын көтеру. Мұнда біздің республика дәулет қосылырға тиіс. Милли заң түбен болса екен, мектебі де болмайының, басқасы да көтеріле башлады деп айтуға болады ма? Біз милли заңын 80-ші жылдардан бері көтерейік деп сөйлесеміз бе енді. Ол бит бір ұзақ процесс десе. Ұзақ процесс, ұзақ процесс. Ну сол уақытта ма? Татар мұхиты бар ма ол? Ну бар кішкене ғана дәрежеде, емі. Ну сол үлме таптары болсын ма? Анда театрлары болсын ма? Башқа айбірлері болсын. Біз Русан Ғаманның мұнесіздер бәсіп қалғанын басқан конкрет ғамалдар тұрында, ярым әйрәт? Шушы чылбыр, мүң еллардан бірде сиңа келіп жеткен, әм сенің балаларыңды әзілешек. Бұл бит Аллахы тәғаләе қаршы бар өдірісіңін еткенде. Айрат, конкрет ғамәлер. Уақыт бекес қолды, закон проектінің 30-ші июнде қарай башыларлар. Шуңа да қарамастан күрешінің дауым еттерге керек. Бірінші шыратты қотлар язарға керек. Хәр бір ата-ана өз есімінен мен бұл закон білен риза түгіл деген қот яза ала. Бік қысқа. Бұл менің құқыққа қаршы келеді яза ала. Госдума сайтына. Электронное обращение Госдумы жетекшісіне Володина, хам комитет по образованию. Никонов. Никонов, есіміне. Икі фамилия. Анарысын, әлі бірді ата-ана қызғаныш судқа бермәді мне күскіні болған қорарны. Хам бұл қорарны, әгер де аны қабыл етселер, аны әлбетті ата-аналар тарафынан судқа берге керек. Юристларымыз бар, мүмкіншілік бар, әмі құйылық әлі қызғаныш үйік ата-аналардан. Айсылу, келешесің бай, қиылық юқ дегенден, шеке сөйбетеді көптенінен активист? Варизалары юриста бетейінді, олалар білен үшілей, олар кеткенде білен мен? Олар қойадыр ғатайынды? Айсылу, сен оларын білесің, үмітің бар ма біздің отаналар, шынанда енді сарық қайланы бітті ме, шынанда өзлерінің балары оңдыра? Оның бүнгі басылиятның отаналар оңғылар ма, әм өзгерішлер бар? Әм оларының қарек Оңламай тұрғаннары көбірек қызғанышқа қоршы. Біздің үйде татар тілінде сөйлесеміз, бізге басқаша татар тілі керек түгіл деген әтиенілерді бік көп. Хәм мектеплерді сұңғы өзғайет шындырақ, май ақырларында, май айларында бетінде келесі ел үшін яқын шатарификацияларын үшіліп қойалар, оқу сәғатлерін. Қойсы бір мәктәплер, Қазандағы қойсы бір мәктәплер, Татарстандағы қойсы бір мәктәплер деп айтып, Әлмәтте, мәселен, Шаллада, олар бірінші оқу планына көшелер. Біздің татар тілі білен тағын прокуратураға үйресі біз келмей деп, шолай деп айтқан мәктеп директорлары бар, олар енді өзлерінен өзлері бірінші планын сайладылар қазір. Бірінші план, туған тілдер юк. Юк. Бірінші план алар сайлай алмайлар, олар Татарстан законларына қаршы келе. Марат абы, бүгінгі вазғиетті әмін. Икінші план да қаршы келе. Шушы вазғиетті, тайын нұқтасын. Шушы вазғиетті, мен айтам, бірінші чиратта бізге бүгін екенде бүтін дүния ұйышмаларына шығаруға керек. Біз өзетші біздегіне мұны қалит әлмейтек. Біз бұл кен кепі күріне әлбәтті қатлар жазырға керек. Ол қалықның риза түгіл екенің фактыңына көрсете. Мен енді мұны Россияның хүкіметі бұл қатларға қараптырыр деп ойламайым. Шыңа көре қалық араға құқық яқлаушы ұйышмаларға бірінші чиратта бік тез шығаруға керек. Біздің бүтін кішіні мобилизация еліп. Біздің бүтін документларына француз, инглиз тілінеріне тәрджіме етіп, бүтін дүния ұйышмаларына жіберге керек бүгінгінде. Башқа чара жоқ.
Үмітлер оқланыр, хәм шушы ішлердің нәтижесі болыр деген тілекті. Мәселен, шулуқ біздің президент очарашырға тиеш Австрия президенті білен. Австрияның ұйышмаларына бірінші чиратта біздің тәләплерін жіберуге керек. 12-ші июньде Россия Федерациясы конституциясын яқлап урамға шығаруға керек. Россия конституциясын яқлап. Шыннан да үмітлер оқланыр һәм барлық шушы эшләрнең җимешләрен татырбыз һәм безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да татар телен укыр, анда сөйләшер дигән тилектә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.